Ал Алматыда осыдан 10 күн бұрын жауған қалың қар әлі тазаланып болған жоқ. Осыған байланысты қала тұрғындары наразылықтарын білдіріп, әлеуметтік желіде қала басшылығын сынға алған еді. Мәселен, 17 қараша мен 27 қараша аралығында қала аумағынан 260 мың текше метр қар шығарылған. Бірақ жаяу жүргіншілерге арналған жол мен жеке сектордағы үйлердің маңайы, көлік көп жүретін бірқатар көшелер әлі қардан тазартылмай отыр. Бүгін қала басшысы Бауыржан Байбек осы мәселеге қатысты жиналыс өткізіп, табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасының басшысы болған Эльдар Келдібаевты қызметінен босатты.